Армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Алматы облысында 1500-ге жуық медицина қызметкері үстем ақалды. Олардың 205-і дәргерлер, 882-сі орта және 361-і кіші медициналық қызметкер. Бұл республикалық бюджеттен бөлінген қаражат індетпен күресетін дәрігерлерге беріледі. Яғни ел президентінің төтенше жағдай режиміне байланысты жарлығына сәйкес денсаулық сақтау саласының мамандарына төленеді. COVID-19 коронавирусын емдеуге қатысатын мамандар тізімі жергілікті медициналық мекемелердің ұсынысы бойынша қарастырылған. Сонымен қатар облыс әкімінің қаулысымен жергілікті бюджеттен 1023 медицина қызметкеріне сыйақы беру үшін 137 миллион қосымша қаржы бөлінген. Бұл сыйақыны 178 дәрігер, 528 орта, 317 кіші медициналық қызметкер алатын болады. Бетперде тігуде Талдықорғандық сервис және технология колледжінің ұстаздары да белсенді. Олар сәуір айының аяғына дейін 25 мың қорғаныш құралын тікпек. Көптің қауіпсіздігін ойлап, тігін маска тігуді қолға алған тігін мамандар жайлы тілшіміз Медет Жұмабай тарқатады. Динара Ақанқызы Талдықорған қалалық сервис және технология колледжінің оқыту шебері, қызмет етіп келе жатқанына 10 жыл. Оқу ордасының 1 мен 3-ші курс аралығындағы студенттеріне практикалық тұрғыда сабақ береді. Ол мұнда студенттерді тапсырысқа сай тұрмыстық бұйымдармен әр салаға арналған киімдер тігуге баулайды. Төтенше жағдайға байланысты әріптестерімен бірге бетперде тігуді қолға алғандарын айтады. Қала акимат тапсырыс бойынша маска тігуге бастадық. Бұл многоразовый дейді. Көп қолдануға болады. Жоп үтіктеп, қайтадан тігуге болады. Осы маскалар біткеннен кейін тегін таратылады. Қала тұрғындарында. Талдықорған сервис және технология колледжінде тігінші мамандығы бойынша 4 шеберхана бар. Төтенше жағдайға байланысты қазіргі таңда олардың екеуі бетперде тігумен айналысады. Мұнда 8 тігін шебері жұмыс істейді. Олардың әрқайсы күніге 130-120 бетперде тігіп шығарады. Тігіншілердің бетперде тіге бастағанына 2 апта болыпты. Тігін шеберлері осы уақыт аралығында 8 мыңнан аса қорғаныс құралын әзірлеген. Олар айдың аяғына дейін енді 17 мың бетперде тігуіміз керек дейді. Кейін өнімдер мемлекеттік мекемелермен бекеттерде тұрған азаматтарға тегін таратылып берілмек. Маска изготавливается из ХБ ткани. Біздің бетперделер мақта өнімінен жасалады, қолдануға өте қолайлы, тез жыртылып қалмайды. Медициналық маскалар 2 қабат матадан тұрады. Қазіргі уақытта төтенше жағдайға байланысты қалалық сервис және технология колледжінің білімгерлері онлайн түрде сабақ оқуда. Жалпы оқу ордасында 533 студент бар. Олардың 75-і тігінші мамандығы бойынша білім алады. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 1 миллион 900 мыңға жуық адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 114 980 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 431 613 айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ден аса елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Мұнда індеттен өлгендер саны Италиядан да асып түсті. 23 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 896, Қырғызстанда 419, Ресейде 19 мыңға жуық жағдай тіркелген. Қытай ғалымдары коронавирустың қандай арақашықтықта тарайтынын анықтады. Олардың айтуынша, вирус ауада 4 метр арақашықтықта орын ауыстыруы мүмкін. Бірақ ғалымдар індеттің аэрозоль бөлшегі адамға коронавирус жұқтыруы мүмкін бе деген сұраққа жауап таппаған. Қазіргі таңда әлем елдері қауіпті індеттен сақтану үшін 1,5-2 метр арақашықтықты сақтайды. Сондай-ақ зерттеушілер аяқ киімнің табанында коронавирус тасымалдаушы екенін анықтаған. Тағы COVID-19 вирусы көбіне компьютердің тінтуірінде, ауруханадағы қоқыс жәшігінде, төсектің шетінде болады. Биыл Ватикан католиктері Пасха мейрамын онлайн тойлап жатыр. Бұл олар үшін ең маңызды мереке болып саналады. Алайда осы жылы дәстүрлі әрі діни мейрамдарды тойлау рәсімі әлемдік пандемияға байланысты өзгеріске ұшырады. Көптеген шіркеулер дәстүрлі құлшылықты онлайн өткізді. Рим папасы Франциск Ватикандағы қасиетті Петр соборында Пасха мінәжатын өткізді. Әдетте 10 мың адам сиятын шіркеу бұл жолы бос болды. Құлшылық рәсіміне небәрі 20 адам қатысты.
Дегенмен, бұл оқиғаны әлем католиктері ғаламтор арқылы тамашалады. Чернобыль атом электростанциясы маңында 4-ші сәуірде басталған орман өрті әлі ауыздықталмай жатыр. Қызыл жалынды өшіруге шахта жұмылдырылған. Алайда ауа райының ыстықтығы мен қураған ағаштар өрттің одан әрі өршуіне себеп болып тұр. Жалпы өткен жылы Украинада 17 мың орман өрті тіркелген. Өкінішке қарай бұл апаттың 95% адамдардың немқұрайлығынан болады екен. Ал бұл жолғы өртке 27 жасар азамат кінәлі. Ол құқық қорғаушыларға қызық үшін жақтым деп ақталған екен. Енді жергілікті тұрғын салғырттығы үшін 2 немесе 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 37 адам тіркелді. Олардың 12-сі Алматы, 4-і Нұр-Сұлтан қаласында. COVID-19 Қызылорда облысында, 2-і Түркістан облысында 7 тұрғынның ағзасынан анықталған, ал Алматы облысында 10 адам қауіпті індетті жұқтырған. Шығыс Қазақстан және солтүстік Қазақстан облыстарында бір-бір адамнан тіркелген. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 979-ға жетті. Олар қажетті ем-шараларын алып жатыр. 100-ден аса науқас бұл дерттен сауығып шықса, 12 адам көз жұмды. Облыста 4 саяжай массивы карантинге жабылды. Еңбекші Қазақ ауданындағы Алтын Адам, Көксай, Алтын Алма және Береке аумағына енді ешкім кіре алмайды және шықпайды. Мұндай шешімді облыстық штаб қабылдады. Мамандардың айтуынша, бұл массивтерде инфекцияны жұқтырудың 9 жағдайы тіркелген. COVID-19 диагнозы расталған 11-ші пациентпен байланыста болған азаматтар. Олар провизорлық госпитальге жатқызылып, КВИ анализа алынған болатын. Қорытындылар алынып, 9 адамның індет жұқтырғаны анықталды. Оның барлығы 11-ші науқастың жақын туыстары екені белгілі болды. Облыс әкімінің тапсырмасымен тұрғындардың тізімі жасалды. Қазір карантин режимін қатаң сақтауды қамтамасыз ететін қызметтер жұмылдырылып жатыр. Еңбекші Қазақ ауданының бас санитарлық дәрігерінің қаулысымен қабылданған шара, осы шешім біздің облыстық жедел штабпен келісілген. Осы аталған 4 саяжайда 9 мыңға жуық халық бар. Алматы облысы әкімінің тапсырмасына сәйкес оларды да қажеттілігіне қарай азық-түлікпен қамтамасыз ету мәселесі қазір қарастырылды. Қамтамасыз ету үшін арнайы 3 бекет орнатылды. Қазір әлемдегі барлық спорттық шаралар тоқтап қалды. Биыл өтуі тиіс жазғы олимпиада ойындары мен футболдан Еуропа чемпионаты келер жылға шегерілді. Осыған байланысты жанкүйерлер назары компьютерлік сайыстарға ауды. Виртуалды онлайн ойынға кәсіби спортшылар да араласып, киберспорт сайысын жандандырды. Киберспорт әлдеқашан ресми спорт болып тіркелген. Қазір күні әлемнің атақты атлеттері осы спортқа ден қойып, өзара қашықтан бәсеке көргін қызырып жатыр. Бұл үрдістен біздің футболшылар да шет қалмады. Мысалы, Астана командасының жартылай қорғаушысы Макс Эбанг, Ливерпульмен жеңіске жетсе, қайрат ойыншысы Еркебұлан Тұңғышбаев Манчестер Сити мен Барселонаның осал тұсын тапты. Отандық футболшылар жасыл алаңда ғана емес, виртуалды әлемде де әдемі ойнай алатынын паш етті. Соққы жұмсауға болады, сәне қақпаға уақытылы да соққы езі басында. Қазақстанда қазір чемпиондар киберкубығы басталды. Оған кәсіби футболшылардан бөлек тәжірибелі киберспортшылар және компьютерлік ойынның әуесқойлары қатысып жатыр. Жасыл алаңды сағынғандар сүйікті командасының жейдесін киіп, бұл жолы аяққа емес, алақандағы компьютер тетігіне кезек берді. Кәсіби спортшылар виртуалды әлемге тез бейімделді. Әсіресе велоспортшылардың қашықтан онлайн жарысқа түсуі қызық. Велошабандоздар бұл жолы Бельгиядағы классикалық сайыс Фландория турында виртуалды жарыста мықтыны анықтады. Онлайн сайысы демесеңіз, бұл кәдімгі бәсекеден кем емес. Велоспорттағы әріптестерінен Формула 1-дің атлеттері де қалыспады. Көлігімен құстай ұшқан спортшылар қазір компьютерлік сайыстарға кезек берді. Автоспортшылар көлікті ғана емес, компьютерді де жақсы меңгергендігін байқатып, сайыс көркін қыздырды. Қазір мотоспорт, футболдан Европа елдерінің чемпионаттары және ұлттық баскетбол қауымдастығы виртуалды әлемге ауысты. Теннистен ақш ашық біріншілігі де онлайн жүйеге көшті. Әзірге теннис жанкүйерлері жеңімпазды дауыс беру арқылы анықтайды. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Біз өздеріңізбен 20:30-да қорытынды жаңалықтарда қайтадан жүздесетін боламыз.
Thank you.